Елтаңба авторы Жандарбек Мәлібеков Қазақстан Республикасы рәміздерінің мерекесіне орай Көкшетау қаласына барды. Еңбегімен халыққа жақстан сәулетші жастармен кездесіп, оларға мемлекеттік нышандардың маңыз жайлы түсіндірді. Оның ішінде көпшілікке беймәлім елтаңбадағы бейнелердің мән-мағынасына тоқталды. Мәселен, елтаңбадағы пырақтың мүйізіндегі жеті сақина жеті атасын білген қазақ халқының тектілігін білдіреді. Ал пырақтың үш үлкен және үш кішкентай қанаты көнедегі 300-дің халқы мен қазіргі ұрпақтың сабақтастығын аңғартады. Сондай ақ автордың айтуынша, бекітілмей тұрып, бұл елтаңбадағы жұлдыздың орнында күн мен ай болған екен. Қазақ халқында сөз бар. Әрбір адамның өзінің жұлдызы болады, жарық жұлдызы болады. Сондықтан біздің тәуелсіздік мемлекетіміз, еліміздің өзінің жарық жұлдызы болу үшін бұл жұлдыз ешқандай религиямен, ешқандай саясатпен араласудың қажеті жоқ. Біз осындай қазақтың тікелей несімен байланыстыруымыз керек. Сондықтан біздің тәуелсіз мемлекетіміз өзінің жұлдызы болу керек деп, елбасымыздың өзінің қойған жұлдызы. Сондықтан мен айтар едім, сол кісінің тікелей өзінің таңдауы, тікелей өзінің жаңағы қолтаңбасын қалдырған.